Наурыз, алғыс айту күні құтты болсын! Алғыс айту күні күрделі заманда иық тіресе, бірге еңсеріп, қысқа мерзім ішінде Елбасының басшылығымен тәуелсіз Қазақстанды құру жолында аянбай тер төккен еліміздің барлық азаматтарының бір-біріне құрмет білдіретін Болады алғыс 1 наурыз. Парыз деген бар адамға айту алғыс. Өмір берген, жан берген, қуат берген Аллахым, айтамын шексіз алғыс. Білім берген ұстаздарына мың алғыс. Ұстазым, сөзің асыл, баға жетпес. Әр сөзің 1000 жыл жүрсе, дәмі кетпес. Шәкіртім баласындай қадірлеген ұстазым, мың алғыс та саған жетпес.